Нұртілеу Иманғалиұлы мамандығын кәсіптеп емес, өнер деп бағалайтын. Белгілі тележүргізуші 1952 жылы Алматы облысы Ақсу ауданы Діңгек ауылында дүниеге келгенді. Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университетін журналистика мамандығы бойынша тамамдап, Қазақ телевизиясында түрлі қызметтерді атқарған. Санаулы ғұмырында Қазақстан журналистер одағы сыйлығының 2 мәрте лауреаты, Алтын жұлдыз сыйлығының иегері, Қазақстан республикасының мәдениетіне еңбегі сіңген қайраткер марапаттарын алды. Одан өзге де жетістіктерін тізбектесек шетіне жете алмасымыз хақ. Бір анығы, ол артына өлмейтұғын із қалдырды. Бейнесі халық жанынан ешқашан өшпейтін жан туралы енді өткен жақта сөйлеуге мәжбүрміз. Тарих қойнауына үлгін сайын, біз өзімізді өзіміз тани беретінімізге кәміл сендіргін біледі. Қазақстан ұлттық телеарнасында жаңа жоба, ток-шоу, көршілер. Шынында іргемізде тұрып жатқан кімдер? Кешірімді бізді бұрыннан танитындар ма? Әлде танымайтын кейбір әрекетімізге танитындар ма? Көз көргендер ме? Өзгергендер ме? Нұртілеу Иманғалиұлы. Бұл есімді үйінің төрінде теледидары бар, әр қазақ біледі. Төгіліп тұрып сөйлейтін тұлға текті еді. Ол атақты Молықбай Қобызшының ұрпағы. Шашасына шаң жұқпас қазақ эпикалық поэзиясының бірінші жүйрігі. Қайталанбайтын ақын Ілияс Жансүгіровтің аталас інісі. Әкесі Иманғали Ақсақал елге қадірлі халық ақыны болған еді. Нұртілеу Иманғалиевке сөз киесі қанмен келген, бергісі әке тәлімінен дарыған. Анасы Гүлжамила 12 құрсақ көтерген ардагер. Нұртілеу шаңырағының сүт кенжесі екен. Өзі шалдың қолында болып, жасынан ерке өскен. Алты алаштың абызы болған Бәйкен Әшімов ағамыздың «Еліңді жамандама шығар төрің, жеріңді жамандама кірер көрің» деген аталы сөзін өмірлік ұстанымын айналдырған азамат болып өсті. Кеңестік кезеңде ұлттық бояуы қаны хабарлар жасады. Тәуелсіздік кезінде де қазақ елі мәртебесін биіктетуге бар ынта, ықылас, білім, парасат, күш жігерін түгел сарқа жұмсады. Ол 1972 жылы Казгудың журналистика факультетіне 20 жасында оқуға түсті. Ал екінші курста күндізгі бөлімде оқи жүріп, Қазақ теледидарының жастар редакциясында жұмысқа араласты. Бай, қуатты болайық. Иә, оның бай қуатты болайық деп әр хабарын түйіндейтін бір ауыз сөзі. Алаш баласының жадында жатталып қалғалы қашан. Қанатты сөз, баталы сөз, елін, жерін ерекше қадір тұтатын, отан сүйгіш перзенттің жүректен жарып шыққан, боямасыз, адал сөзі. Ақ тілегі бұл. Теле тарлан теле әлемге 45 жыл бұрын ат шалдырды. Ноқтаға сыймас асау сөзін көкпарға салып тәуекел етті. Алталаштың салт-дәстүрін алты бақанда тербетті. Ақиқат клубын құрып, тағдырғал түйткілді төтесінен қойды. Ашын айтты, ашық әңгіме өткізіп, басын ашып айтты. Асқарбел азаматтың кәсіптің кемеліне жеткенде, қоғам өзектісін бүкпесі сұрауға бетпе-бетте де кездесті. Қай хабардың да діңгегі бола білгені шығар, күндей шықты. Сөйтіп ол, теле дүниедегі өз қолтаңбасын қалдырды. Нұртілеу кәдімгі қазақ телевизиясының тұсас дәуірі. Нұртілеу ең алдымен шындық, нұртілеу дегеніміз. Нұртілеу дегеніміз кейде икемге, илеуге, ұра тартуға көнбеу. Одан өзі белгілі бір дәрежеде таяқ жеу де мүмкін, бірақ нұртілеу дегеніміз мінез. Ол тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен алғаш шетелге, Америка Құрама Штаттарымен Түркияға барып хабарлар әзірлеген тұңғыш қазақ журналисі екенін біреу білсе, біреу білмейді. 1994 жылы бүкіл Еуропаны аралап, әр елден өзі оператор болып хабар дайындаған бірінші қазақ тележурналисі де Нұртілеу Иманғалиұлы болатын. Телевизияға тілеуі бөлек Нұртілеудің өзгелер сияқты телевизияны жанай өтіп, көктей шолып, дүние етіп, жолшыбай соққан жан емес. Ол телесиқырға жастайынан арып алды, эфирге бір жола тұрақтады. Тылсымы күшті теле өнерді құтты мекенге айналдырды. Теле тұрағы да өзіне адал жауынгерін алақанға салып аялады. Абырой биігіне де шығарды. Солай телемекен Нұртілеу есімді төл баласын айшықты брендке айналдырды. Ол эфирде әдемі болмай қаламын ау деп қорықпайды. Ол эфирде кей кездері сұсты болып көрінуі мүмкін, сес көрсетіп отыруы мүмкін, бірақ көтеріп отқан мәселесін, қырсырын ашып, өз ойын бүкпесіз ашық айтатын адам. Сонысымен де ол
тұлға. Нұртілеу Иманғалиұлы төл арнамызда да бірнеше рет қонақ болды. Еркін көсіліп, ашық сұхбат берді. Ол ешқашан білгенін бөлісуден қашпайтын. Соңғы пікірінде талантты тележурналист ұлттық телеарнаның түзген шежіресін ғалымдар енді ғылыми айналымға түсіру қажет деген еді. 61 жыл деген көп пе, аз ба деген сұраққа жауап іздегім келетін тұрады. Ол бұлай қарағанда тарихпен салыстырғанда түк емес. Ал бірақ 61 жыл деген үлкен уақыт. Өкінішке қарай сол 61 жылда менің ойымша қазақ телевизиясының шежіресі ғылыми айналымға түскен жоқ. Ал 21-ші ғасырда біз білімнің ғылымның ғасыры дейтін болсақ, онда бұл өз бір ғылыми айналымға түсіп, өзінің бір мектебін қалыптастырмайынша біздің бүгінгі көрген көрініс кім болады ғой деп ойлаймын. Ал оны өсірудің, дамытудың жолы тағы да айтам ғылым. Сондықтан ұлттық арнаның Қазақстандағы орны әлі зерттелген жоқ. Бүгінгі мерекелі күні менің ойымша өткенді аңдау, бүгінді талдау, болашақты барлау керектігін оғатын дәрежедегі әріптестерімнің көп болғанын қалайтындығымды білдіргім келеді. Дүние құдың өлілген шар сияқты. Мінекей, тарих қойнауына тағы бір жыл кетіп бара жатыр. Шын айтамын, оноу көздің ұшында қарауытық болса да бізге Зеңгі бабаның суреті көрінеді. Келе жатыр. Білеміз, әлі 2 ай 21 күн жол жүреді. Ал әрқайсымыздың босағамыздан тышқан шығып бара жатыр. Еліміздің шекарасына шығып кетуіне оған да 2 ай 21 күн керек. Бұл Қазақ телевизиясының тарланы Нұртілеу Иманғалиұлының өз әріптестеріне таратқан құттықтау лебізі. Қарапайымдылығын жоғалтпаған тау тұлға көзі тірі болса, сыйыр жылы 70-ке толар еді. Алайда ажалдан ешкімнің құтылмасы хақ. Я, көсем сөз тартқызғанда көне көшін, көктейсін, көктем болып көгересің, жұртының жүрегіне жатталғандай Нұртілеу Иманғали деген есім шумақтары енді ел есінде сақталары анық. Жүргізу стилінен, эфирде өзін ұстауынан тіпті көзілдір кейісінің өзі Нұртілеу Иманғалиұлының мәнері енді алтын қорда сақталады. Қазақ тележурналистикасының тұтас бір мектебі барда Нұртілеу Иманғалиұлының есімі ел есінен өшпейді. Аға, осы эфирде өзіңіз кейде іркіліп, осы сауалды бекер қоймадым-ау деген өмірлік өкініштеріңіз бар ма? Көп. Соның біреуін мысалға келтіріп айтып кетсеңіз, мына сауалды неге қойып кетпедім екен деген? 38 жыл бойы қойып келе жатқан сұрақтарымның ортасында қоя алмадым деген сұрағым таусылған күні мен өлем ғой. Мен әлі де өмір сүрем ғой деп ойлаймын, сондықтан қоятын сұрақтарымның неше қойылмаған сұрақтарды әлі де қоямыз ғой деген үмітім бар. Сағындықтың нұргүлі жаңалық қызметі.